жасар Аян Тілектес халықаралық байқауда қазақ эстрадасының жұлдызы Қайрат Нұртастың «Жаса Қазақстан» әнін шырқады. Нәтижесінде ресейліктер ерекше қошемет көрсетіп, оның өнеріне тәнті болды. Кішкентай жерлесіміз бірінші орынды иеленді. Маған бәрі қол соқты. Қара теңізді көрдім. Ойнадым, аквапаркке бардым. Мені толқын апайым дайындады. Балдардың бәрі күшті айтты. Өнерлі Аян бұл нөмірі 40-шы Балдаурен балабақшасын бітіріп шықты. Вокал жанры бойынша сынға түскен Аянды байқауға ұстазы толқын дайындаған. Бізде ұялмайтындай болып, жаңаға бірнеше ай бойына дайындап, тек қана әнді ғана орындап қана емес, сонымен бірге біз сахналық мәдениетті ол жерде бала өзін көрсете білу керек қой. Сол себептен жаңаға киімге біздер мән бердік ол жерде. Баланың сахнада өзін ұстауы, сол жердегі әділқазылар алқасының құрамында жайған адамдар отырған жоқ. Ресей өзі үлкен федерация ғой, сол үлкен алпауыт мемлекеттің ішінен халық артистері, жаңағыдай сол елге белгілі өнер майталмандары қазылар алқасында болды. Сол кісілердің енді ерекше ықыласыменен, сол жердегі көрермендердің ерекше ықыласына бөленіп, сондай бір көңіл күйде біздер елімізге оралдық. Аянға ұстазынан бөлек ата-анасы да қолдау көрсеткен. Талантты бала ән айтып қана қоймай, Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрда жұмыс істейді. Онда бірнеше спектакльдерде ойнап, өңірге кішкентай актер ретінде танылды. Өлең айтып, сөйтіп дайындалып жүреді, айтады, мына балдарға еріп дейді. Соңғы кездерде осы өзі сондай өлеңге мықты жақын болып жүрді. Садикте мықты дайындайды, жол болсын дейміз енді болашағына. Қорқатын түгеде жоқ, барсын бала. Барып атқан жерінде де енді барма деп айтпаймыз ғой, енді өз талаптан тұрса бала енді ынтасымен жүрем деп. Барсын, қалмасын дейміз. Тілектестен бөлек Ақтөбе гуманитарлық колледжінің оқушысы Наскен Набиева да вокал жанры бойынша бағын сынады. Ол «Алтын бесік» әнін орындап, бірінші орынды иеленді. Наскен бұған дейінде республикалық халықаралық додаларға қатысып, қазақтың өнерін паш етті. Талантты қыздың болашағынан анасы зор үміт күтеді. Мен осы Қазақстан республикасында танымал топтардың бірі Индиго тобының «Алтын бесік» әнін орындадым. Жәйде Ресей мемлекетіне менің орындауым ұнады деп ойлаймын. Байқауға мені өзімнің анам дайындады. Жәйде үлкен дайындықпен, үлкен талпыныспен осы байқауға қатысып бірінші орынды иелендім. Кішкентайынан өнерге жаңаға жақын, үйдеде ән айтады үнемі. Сосын өзінің бір ерекшелігі Наскеннің ауыр репертуарлар таңдайды жаңаға. Мен айтам, кішкене жеңілдеу нәтиже жоқ, мама, мен осындайды айтқым келеді. Жаңағы Роза Рымбаева, Алтынай Жорабаева сияқты жаңағы әншілердің әндерін орындағанды жақсы көреді. Бір апта бойы өткен халықаралық байқауға 57 мемлекеттің өнерпазы қатысты. Олар вокал, хореография, аспапта ойнау және театр сахнасы жанрлары бойынша бақтарын сынады. Жұлдыз Алмасқызы, Орынбасар Дауқұлов, Ақтөбе телеарнасы.